Ұстаздық еткен жалықпас үйретуден балаға. Өңірдегі ұлағатты ұстаздарды көпке таныту мақсатындағы хабарымыздың кезекті кейіпкері Сәкен Жүнісов атындағы нөмірі 18-ші мектеп лицейінің бастауыш сынып мұғалімі Айнагүл Нұртайқызы Қапарова. Айнагүл Нұртайқызы солтүстік Қазақстан облысы Жамбыл ауданы жазушы қазақ әдебиетінің көрнекті өкілдерінің бірі Ғабит Мүсіреповтің кіндік қаны тамған ауылда ұстаздар әулетінде дүниеге келген. Әкем Нұртай Бисекұлы өзінің осы саналы өмірін жаңаға ұстаздық жолына арнаған. Ол кісі Қарағанды қаласындағы КАРУ-дың жаңаға физика-математика факультетін бітірген. Енді өкінішке орай әкем дүниеден ерте озды. Анам Мәржама Ерғалиқызы бізді жаңаға жастай жолдасынан қалып, жаңағы жеті баланы тәрбиелеп өсірді. Біз анамызға өмір бойы осы қарыздармыз деп есептеймін. Өйткені осы жеті балаға өмірге жолдама алып берді. Біздің жетеуімізде жоғары білімді, қазіргі кезде осы бүкіл төрт ағам, екі апам бәрімізде осы жаңағы мұғалімдік жолда қызмет етіп, сондай айтулы жетістіктерге жетіп жүрміз деп айта аламын. Оның барлығы осы біздің анашымның арқасы. Айнагүл Қапарова 1991 жылы Көкшетау қазақ педагогика колледжіне бастауыш сынып мұғалімі мамандығына оқуға түсіп, оны қызыл дипломмен аяқтап шығады. Кейін Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінде білім алады. Айнагүл Нұртайқызы мен достығымызға 29 жыл. Шоқан Уәлиханов университетінің қазақ тілі және әдебиеті факультетінде 5 жыл бойы бірге оқыдық. Содан бері достығымыз ажыраған емес. Студенттік кезімізде білімге баса назар аудардық. Әр сессия кезінде бір апта бойы отбасымыздың үйімізде жақсы дайындықта болатынбыз. Айнагүл Нұртайқызының кәсіби шеберлігі, әділдігі, адамгершілігі үшін білікті маман ретінде құрмет тұтып сыйлаймын. Ол кісінің жақсы бір ерекшелігі әр бастаған ісін өте тиянақты аяқтайтын. Жанашырлық, қамқорлық қасиеті өте жоғары. Кейіпкеріміз Айнагүл Нұртайқызы 1993 жылы Сәкен Жүнісов атындағы нөмірі 18-ші мектеп лицейге бастауыш сынып мұғалімі болып орналасады. Сол уақыттан бері, яғни 30 жылға жуық, аталған білім ордасында еңбек етуде. Ол кездерде сіздер білесіздер, жаңағы бастауыш сыныптарға, яғни бұл қазақ сыныптарына бала жинау өте қиын болатын. Сол кездерде көбі ата-аналардың мынау орыс класстарына балаларын беретінді. Сол кездерде біз үйді аралап жүріп, жаңағы балаларды өзімнің алғашқы сыныбыма жинаған болатынмын. Сонда менде ең бірінші сыныбымда жаңағы 19 оқушы болды. Енді бұл жыл шынын айтқан кезде маған бір үлкен сынақ тудырған жыл болды. Себебі ата-аналар өздерінің балаларын жаңағы сеніп біз мектепке бергеннен кейін жаңағы сол балалардан үміт күтті, жаңағы мұғалімнен де көп жаңағы үміт артты мұғалімге. Сондықтан да жаңағы өте көп еңбек етіп, сол балалардың білімінде де жаңағы мынау қала көлемінде өтіп жатқан түрлі-түрлі сайыстарға да жаңағы сондай нәтижелі дайындап, бізде көп жетістіктер болды. Сол кезде жаңа осы оқушыларым менің 4-ші сыныпты аяқтағаннан кейін мен өзім ойлаймын, менің еңбегім бағаланды ғой деп. Келесі 1-ші сыныпты алған кезде жаңағы менің сыныбыма өтініш білдірген ата-аналар саны арта түсті. Айнагүл Нұртайқызы халықаралық Қазақстан ұстаздарының көшбасшылығы жобасының фасилитаторы. Аталған жоба Сәкен Жүнісов атындағы нөмірі 18-ші мектеп лицейде соңғы 3 жылдан бері жүргізіліп келеді. Айнагүл Нұртайқызы Қапарова Мусин атындағы педагогикалық колледжді бітіріп, 1993 жылы нөмірі 18-ші мектепке жас маман, бастауыш сынып мұғалімі ретінде қабылданды. Бүгінгі күні осы мектепте жұмыс атқаруда, педагогикалық өтілі 29 жыл. Жұмыс барысында Айнагүл Нұртайқызы өзін тек белсенді, шығармашылығы жоғары,
тиянақты, жауапкершілігі мол, жаңаға құмар ұстас ретінде көрсете білді. Педагогикалық еңбек жолында Айнагүл Нұртаевна бастаушта 6 буын түлек ұшырған. Сол шәкірттері Қазақстан Республикасының түпкір-түпкірінде әр түрлі салада қызмет атқаруда. Мектепте көптеген эксперименттер жүрет. Сол эксперименттерге Айнагүл Нұртаевна сол эксперименттердің басында жүреді. Үлкен айтулы жетістіктерге жетті. Айнагүл Нұртаевна шәкірттеріне білім нәрін берген тек қана әлгі ұстаз ғана емес, сонымен қатар біздің мектептің басты көшбасшысы. Кембридж бағдарламасы бойынша деңгейлік курстың бірінші деңгейін бітіріп келгеннен кейін жаңаша әдіс тәсілдерді мектеп мұғалімдеріне үйрету үшін көптеген коучингтар, оқыту семинарларын өткізді. Біздің мектеп жетекші мектеп болды. Сол жетекші мектептің көшбасы ретінде қала мектептерінің мұғалімдеріне де көптеген коучингтер, оқыту семинарларын өткізуге қатысты. Айнагүл Нұртаевна сонымен қатар бастауыш мектепте ең бірінші алғашқы мұғалімдердің ретінде lesson study, яғни сабақты зерттеу сабақтарын жүргізген болатын. Мұғалім мектептің жүрегі. Жақсы ұстаз болу ең алдымен мұғалім мен шәкірт арасындағы ынтымақты, жақсы қарым-қатынас орната білуде, дейді Айнагүл Нұртаевна. Айнагүл Нұртаевна мектепте өнегелі ұстаз болса, отбасында аяулы ана, инабатты қыз и балалы тәрбиелеп отыр. Мен ұлы Қапар Ақназардың сынып жетекшісі болам. Ақназар оқу озаты, сынып лидері, ақ көңілі бала. Оқумен қатар спортпен де шұғылданады. Волейбол секциясына қатысып, жүзумен айналысады. Ақназар өзінің еңбекқорлығының арқасында бірталай жетістіктерге жетіп жүр. Алтын сақа сайысында республикалық математика пәнінен қалалық кезеңінен бірінші орынға, дарын ғылыми тәжірибелік орталығының ұйымдастыруымен математика пәнінен олимпиадада қалалық кезеңінен бірінші орынға, облыстық кезеңінен жүлделі үшінші орынға ие болды. Әлі де биік белестерден көрінеді деп ойлайын, себебі алдына анық мақсат қоя біледі. Осы жетістіктерінің барлығы анасы Айнагүл Нұртаевнаның арқасында деп ойлаймын. Айнагүл Нұртаевна мектебімізде көптеген жылдар бойы үздіксіз қызмет атқарады. Осы еңбек жолында көптеген іс-шараларға, әртүрлі деңгейдегі көптеген іс-шараларға қатысып, үлкен жетістіктерге жетіп, мектебіміздің абыройын көтеріп жүрген беделді және шығармашыл әріптесім ретінде білемін. Өзінің осы мол тәжірибесін өзінің әріптестерімен үнемі бөліседі. Мектебімізде өтіп жатқан Қазақстан ұстаздары көшбасшылығы халықаралық жобасында 3 жыл бойы Айнагүл Нұртаевна жетекшілік етеді, фасилитатор болып. Мен де осы жобаға қатысып, өзімнің жобамды қорғадым. Осы жоба қорғау барысында портфолионы жинақтауға және жобаны жақсы қорғап шығуыма көптеген ақыл кеңестер беріп, өзінің білген тәжірибелерімен менімен бөлісіп отырды. Әр ұстаздың мақтанышы шәкіртінің жетістікке қол жеткізген. Ұлағатты ұстаз Айнагүл Қапарова еңбек еткен 30 жылда мектеп оқушылары арасында өткен көптеген сайыстарға үзбей қатысып, үнемі жүлделі орындардан көрініп жүр. Менің алғашқы ұстазым Айнагүл Нұртайқызы, менің фундаментімді қалады деп айтсам бекер болмайды. Себебі ол кісі маған даңғылы жол, тек қана білім емес, адамның қандай жан-жақты болу керектігін, сол жан-жақтылықпен талпынып, талаптанып, биік шыңдарға жетуге болатындығын көрсете білген адамдардың бірі. Ұстазыма деген алғысым шексіз, себебі осы бастауыш сыныпты оқып жүргенде өзім ұстазым бастап берген даңғыл жолмен көптеген пәндік олимпиадалар, соның ішінде әсіресе тіл бойынша қазақ тілі, ана тілі пәндерінен қалалық облыстық олимпиадаларының жүлдегері болдым. Артынан өзімнің осы жазу сызуға деген бейімділігімді байқап, мені жергілікті қалалық сол кездегі газеттер, бұқпа, Көкшетау газетіндегі балалар бетіне, арқа жарындағы аппағым бетіне шағын
мен әңгімелерімді жариялауға мүмкіндік бердім. Осындай жетістіктерге жеткеніме менің алғашқы ұстазым, қолыма қалам алып жазуды үйреткен Айнагүл Нұртай қызының үлесі мол деп санаймын. Айнагүл Нұртай қызы бірінші білім берген адам ғана емес, сонымен қатар мектеп пен оқуға деген сүйіспеншілікті оятқан мұғалім. Ол мен үшін қалай қуанғаны, қалай алаңдағаны және де уайымдағаны әлі есімде. Айнагүл Нұртай қызы әр қашанда мейірімді, қатал және де әділ ұстаз болды. 8 жыл бойы бізге қуанышпен бөлеген баға жетпес уақыты үшін, әр қайсымызға сенгені үшін және де жұмсаған күш жігері мен білімі үшін шын жүректен алғыс айтқым келеді. Мені оқуға деген құштарлығымды, кітап оқуға махаббатымды ұялатқан алғашқы ұстазым. Айнагүл Нұртаевнаның әр сабағы менің жүрегімде мәңгілік қалады. Ал аса алғысымды ұстазыма, менің бойымдағы адами қасиеттерге, білімге, өмірге деген көзқарасқа тәрбиелегені үшін мың да бір рахметімді айтамын. Қазіргі таңда мен Көкшетау қаласының Назарбаев зияткерлік мектебінің сынағынан сүрінбей өттім. Бұл да жетістігіме де Айнагүл Нұртаевнаның септігі көп дейді. Мұғалімнің ісі сырттай қарапайым болғанымен тарихтағы ең ұлы істердің бірі. Дана халқымыздың сөзі менің алғашқы ұстазыма дәл келеді. Әр маман иесі өз кәсібін жақсы көріп, бар ынта жігерімен атқарса, одан зор нәтиже көре алады. Бүгінгі кейіпкеріміз жүрек қалауымен таңдап алған мұғалім мамандығын, оның ішінде мектеп табалдырған енді аттаған балғындарды оқу білімге тәрбиелеуден ешқашан жалықпайтындығын айтады. Өйткені шәкірт оқытып тәрбиелеу қашанда қадірлі мамандық. Бастауыш сынып мұғалімі болу дегеніміз расында да өте қиын мамандық дер едім. Өйткені жаңағы кішкентай ғана балаларды оң мен солын танымайтын, жаңағы қалам ұстау білмейтін, өзін жаңағы тіпті партада қалай отыру керек екен білмейтін балаларға жаңағы екінші ана болып осы жаңағы үйрететін ол бастауыш сынып мұғалімі. Біз айтамыз ғой, бастауыш сынып мұғалімі ол жаңағы фундамент, осы баланың негізін қалайды. Мен енді өзім осы мамандығымды сондай жақсы көремін, сондықтан да мен осы талмай бар білгенімді жаңағы осы балалармен жұмыс істеуге бар күш жігерімді жұмсаймын.